Таразда жасөспірімдер арасында классикалық шахматтан Қазақстан Республикасының кубогы өтті. Мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыру аясында дене шынықтыру мен спортты дамыту. Жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау сайыстың негізгі көздегені. Айтулы дода болғаннан кейін қатысушылар мықты дайындықпен келген мұнда. Барлығының жеңіске деген үміті басым. Себебі үздіктердің үздік атануды басты мақсат санап отыр. Соңында бірінші, екінші, үшінші орын алған командалар арнайы медаль, диплом мен марапатталды. Бізде бірінші тарихымызда Қазақстан Республикасының балалар кубының бірінші кезеңі өтіп жатыр. Классикалық шахматтан жалпы қатысушылар саны 329 адам. Негізі кубок екі бөлімнен тұрады бөлек. 10 жасқа дейін балалар қыздар бөлек ойнайды. 14 жасқа дейін қыздар балалар бөлек қатысады. Марапаттау бөлек жынысы бойынша және жас бойынша өтіледі. Марапаттау 29 күні болады.